Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгінгі жұма күнгі дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Және де бүгін мен сіздермен ерекше дәмді шелпектің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бізге керегі достар, жылы айран, жылы сүт, міндетті түрде сұйық май, қант, тұз, ашытқы және де ұн керек болады. Ыдысымызға достар айран құйып аламыз. Бәрі де жылы болу керек достар. Сүтімізді құямыз. Осыған шым-шым тұзымызды қосамыз. 2 ас қасық қант қосамыз. 2 ас қасық сұйық май. Және де 1 десертный қасық ашытқымызды қосамыз. Және жақсылап тұрып осыны бұлғайтын боламыз. Еншікпен алып бұлғаңыздар. Достар, мен әбден бұлғап болдым. Енді біртіндеп ұнымызды салып, тағы да осылай араластырып, қамыр илейтін боламыз. Жұмсақ қып илеңіздер қамырларыңызды. Сонда сіздің шелпектеріңіз жұмсақ болып шығады. Міне достар, мен қамырымды илеп болдым. Осылай сіздерге жұмсақ болу керек. Бір жағынан қолға жабыспау керек, және жұмсақ болу керек. Қатты илеп қоймаңыздар. Енді осының бетін жауып, жылы жерге көтерілгенше қойып қоясыздар. Міне достар, мен қамырым көтерілді. Енді мен бұны 7 бөлікке бөліп, шелпектердің формасын істейтін боламын. Onu da sıyırıp şimdi. Mine dostlar, men bәрін жайып алдым. Қазір енді қызып тұрған майға пісіріп алатын боламыз. Достар, міне шелпектеріңіз дайын болды. Өте керемет болып пісті. Осы рецептпен дайындауға сізге кеңес беремін. Міндетті түрде ұнайды деп ойлаймын. Және видеоның соңына дейін қарасаңыздар, маған тіркелуді ұмытпаңыздар достар. Және комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Менің жаңа рецепттерімді өткізіп алмас үшін сіздермен болған Әйгерім. Назарларыңызға көп рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.